Ассаламу алейкум, эфирде түнгі жаңалықтар, студияда Мейірлан Алтынбек. Облысымызда ланкестік қауіптің қызыл деңгейі сарыға түсті. Іздеуде жүрген барлық қылмыскерлер ұсталып, ланкестікке қарсы операция аяқталды. Қазір ұлттық қауіпсіздік комитеті ішкі істер министрлігі мен бас прокуратура қызметкерлерінен салалық жедел тергеу тобы құрылып, тергеу жүріп жатыр. Тұтқындалғандар өз қылмыстарын әшкерелейтін жауап бере бастады. Жаманқұлов көшесі 15-ші үйдегі дүрбелең сенбінің кешінде басталған. Сағат 11-лер шамасында күшті құрылымдар жатақханаға жақын маңнан іздеуде жүрген үш жігіттің екеуі Бақыт Қуанышбаев пен Әлбек Ақпамбетовті ұстады. Осыдан соң үшінші ланкес Арсен Таңатаровты қолға түсіру үшін түнде жатақхана тұрғындарын эвакуациялап арнайы операция өткізді. Таңатаровтың ертең ұсталды. Күдіктілер түгел қолға түскен соң ланкестікке қарсы операция аяқталды деп жарияланды. Бұл туралы Ақтөбеде брифинг өткізген ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының орынбасары Нұрғали Білісбеков мәлімдеді. Жедел штабы мен ланкестер тобын әшкерелеу бойынша жүргізілген террорға қарсы операциясы аяқталды. 9 қылмыскер тұтқындалып, 18-і жойылды. Ланкестер мен ұрланған 23 бірлік қару-жарақ толығымен тәркіленді. Ланкестермен жасалған қылмыстарға қарсы қозғалған 25 қылмыстық іс бір өндіріске топтастырылды. Қазір ұлттық қауіпсіздік комитеті ішкі істер министрлігі мен бас прокуратура қызметкерлерінен салалық жедел тергеу тобы құрылып, тергеу жүріп жатыр. Тұтқындалғандар өз қылмыстарын әшкерелейтін жауап бере бастады. Алдын ала белгілі болғандай, ланкестер қару-жарақ дүкендерін тонағаннан кейін мемлекеттік органдар мен түзету мекемелері ғимаратына шабуыл жасауды көздеген. Жедел штабының сапалы жұмысы нәтижесінде ланкестер қысқа мерзімде іздестіріліп, тұтқындалды. Республикалық жедел штаб басшылығының нұсқауымен жағдай қызыл деңгейінен сары деңгейіне түсірілді. Соңғы үш ланкес қолға түскен Жаманқұлов көшесіндегі жатақханада қазір мүлгіген тынышсық. Тұрғындар кешегі оқиғадан кейін үйлеріне оралып, қалыпты тірлікке көшкен. Болған жайт туралы ешкімнің айтқысы жоқ. Тыныш болды бәрі, по плану, есікті қағып, бізді ескертті. Шығарды, болды. Болғасын жерде қайтадан кіргізді үйге. Тыныштық, бәрі күнбе-күнгі тіршілігімізді жасап жүріп жатқанбыз. Бұяқта көпсі квартиранттар, көп. 80% пайызы квартиранттар, ол жас балдар. Қорқынышты балдар қорқы жоғы, кішкентай балдар бар. 5-ші қабаттағы қабырғада қан іздері әлі бар. Ал ланкестерді іздеу кезінде бұзылған есіктер қазір қалпына келтірілген. Гүлвира Сейтянова, Алексей Уразов, Тәулік. Ақтөбеде жұма күні түнде болған арнайы операция барысында тәртіп сақшылары зардап шеккен жоқ. Бұл туралы ішкі істер министрлігінің ресми өкілі Алмас Садубаев мәлім етті. Оның айтуынша, құқық қорғау органдары мен арнайы қызметкерлері арнайы операция барысында Ақтөбеде теракт жасады деген күдікпен Бақыт Қуанышбаев, Әлібек Ақпамбетов және Арсен Таңатаровты ұстады. Тәртіп сақшыларының қашқысы келген Ақпамбетов аяғынан жараланған. Ланкестерден 5-ші маусым күні Паллада дүкенінен ұрланған 2 дана қару тәркіленген. Қалада ланкестікке қарсы операция аяқталды. Қазір қалаға кіретін және қаладан шығатын жолдарда қапшықтардан орнатылған кедергілер алынып жатыр. Ақтөбе, Қобда және Хромтау Орск тас жолдары көліктің барлық түрлеріне де ашық. Ал бақылау өткізу бекеттеріндегі жұмыс бұрынғыдай. Әр көлік жіті тексеруден өткізілуде. Облыстағы қауіптің сары деңгейге өзгертілгені белгілі. Әйтсе де тәртіп сақшылары күшейтілген тәртіптегі қызметін жалғастырып жатыр. Ақтөбеде 5-ші маусым күні болған ланкестік кезінде жараланған Сырым Сүндетовтің жағдайы тұрақты ауыр. Ол жұма күні түнде санитарлық авиациямен Астанадағы ұлттық нейрохирургия орталығына жеткізілді. Бұл туралы денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрлігінің баспасөз қызметі хабарлайды. Қазір науқас есін жиып емделіп жатыр. Ал Ақтөбеде төтенше жағдай барысында зардап шеккен 8 адам ем қабылдап жатыр. Қаладағы ауруханаларға 5-нен 13-ші маусымға дейінгі аралықта 40 адам жеткізілген. Олардың 34-і жедел жәрдем ауруханасына, 4-і облыстық, 2-і теміржол ауруханаларына. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының ғұламалар кеңесінде Ақтөбеде болған ланкестік оқиғаға байланысты бір ауыздан
үндеу қабылданды. Үндеуде Ақтөбедегі ланкестік әрекет қазақ еліне орны толмас қайғы қасірет әкелді. Қасиетті Рамазан айында осындай қайғылы жағдайдың болуы өте өкінішті жайт. Бұл еліміздің тыныштығын бұзып, болашағымызға балта шабу үшін әдейі ұйымдастырылған қаскөйлік деп есептейміз. Бұл қанды оқиғаның асыл дініміз исламға ешқандай да қатысы жоқ екенін мәлімдейміз делінген. Ғұламалар кеңесінің мүшелері қасиетті Рамазан айында жүзеге асырылған ланкестік әрекетті қатаң айыптап, Қазақстан халқын қоғамда тыныштық орнатуға, ланкестік әрекеттерге тосқауыл болуға, жалпыға ортақ адамгершілік құндылықтардың насихатталуына үлес қосуға үндеді. 5-ші және 12-ші маусым аралығында құқық қорғаушылар демалсыз үздіксіз жұмыс істеді. Бір апта бойы қырағылықпен қызмет еткен құқық қорғаушылар мен Ұлттық қауіпсіздік комитеті департаментінің қызметкерлерін облыс әкімі Бердібек Сапарбаев марапаттады. Сонымен қатар өңір басшысы бас прокурор Жақып Асановқа, ішкі істер министрі Қалмұханбет Қасымовқа және де Ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасы Владимир Жұмақановқа өз ризашылығын білдірді. Террорлық акт кезінде әскери қызметкерлер мен бейбіт тұрғындар қаза болып, бұл біз үшін және еліміз үшін ауыр сынаққа айналды. Айта кету керек, күш құрылымдары террористерге қарсы тұрып, кәсіби шеберліктерін, ауызбіршіліктерін көрсете білді, дейді облыс әкімі Бердібек Сапарбаев. Ақтөбе ақпарат орталығының хабарлауынша, өңір басшысы өзге аймақтардан келген арнайы жасаққа кәсіби шеберлік танытып, лаңкестерді ұстау кезінде көмек көрсеткені үшін алғысын білдірді. Хабарым жалғастырамыз. Елордалық тәртіп сақшылары Ақтөбедегі ланкестік кезінде ерлікпен қаза тапқан әскери қызметкерлердің отбасына 11,5 миллион теңгеге материалдық көмек көрсетті. Бұл туралы bnews.kz хабарлайды. Полиция қызметкерлері қаза болған әскерилердің отбасына бір күндік жалақысын аударуға бір ауыздан шешім қабылдаған. Әскери қызметкерлер Берікжан Қалиев пен Даниэль Майлыбаевтың отбасына 5 миллион теңгеден, мерзімді қызметтегі сарбаз Досбол Сапардың отбасына 1,5 миллион теңгеге жуық қаржы аударылған. Өткен сенбіде қалада қауіптіліктің қызыл деңгейі сақталғанына қарамастан, Қобыланды Батыр атындағы орталық стадионда ел чемпионатының 15-ші тур матчы өтті. Ақтөбе өз алаңында Қостанайдың тобылын қабылдады. Қалада қауіптіліктің қызыл деңгейі сақталғанына қарамастан, футбол матчы кейінге шегерілген жоқ. Ойын сенбі күні дәл уақытында кешкі сағат 7-те басталды. Жанкүйерлер аз емес. Футбол фанаттары стадионға кірер алдында қатаң тексерістен өтті. Нысан жан-жақтан әскери техникамен қоршалып, арена айналасын арнайы жасақ күзетті. Қалада қалыптасқан жағдайға қарамастан, футбол сүйер қауым ештеңеден қорықпады. Олар қандай жағдай болса да команданы қолдауға дайын. Футболға жанкүйер болғанда қалай жағдай болғанда да келетін. Былай қарасаң, біз үйреніп қалдық оған. Мына жерде соғыс жатыр, мына жерде жұмыс істеп жүрміз. Ақтөбені жына қолдап жатырмыз ғой, бәріміз келіп. Қорқынышты емес енді. Біздікі футболға келіп, көріп кету болды. Бұндай кезде дегенде қаламызда қазіргі жағдай тұрақты деп, жақсы деп барлығын айтып жатыр ғой. Әкімшіліктегілер және біздің қорғаныс саласының адамдары да барлық жағдайды қамтамасыз етуде. Сондықтан ешқандай қорқыныш жоқ. Барлығы қалыпты жағдайда, күнделікті қалай бұрыннан да өзі командамыз қолдауға келіп жүрдік, солай келіп жатырмыз. Біз бірге боламыз деп, біздің тынышымыз мұндай адамдар бұзбайды деп футболға келіпміз. Өзі өзін көрсетіп, халық бәріне сеніп, үкіметке сеніп, біздің ішкі бөлімдерге сеніп, осында футболға келіп көтеріп отырмыз. Біз қазақ бәрімізге бірдей бірге болсақ, ешкімге қорқышты бермейміз. Мен солай ойлаймын. Бұл матчта 0-1 есебімен тобылдықтар жеңіске жетті. Голды ойынның 68-ші минутта Сергей Яворский соқты. Як навес. Чижниченко, Яворский удар. 1-0 Тобол повел. Келесі ойында ақтөбеліктер 15-ші маусымда сырт алаңда Павлодардың Ертісімен өткізеді. Юрий Уткульбаевтың командасы қазір 20 ұпаймен турнирлік кестеде 6-шы орында келеді. Гүлвира Сейтенова, Сергей Калашников, Тәулік. Күн күрт ысиды. Осы аптада күн ашық болады. Жаңбыр жаумайды. Шығыстан соғатын желдің жылдамдығы секундына 5-10 метрге жетеді. Синоптиктердің болжамынша облыста түнде 10-15, кей жерлерде 18 градус жылы, ал күндіз 27-32, кей жерлерде 35 градус ыстық болады. Аптаның екінші жартысында күн ысый түседі. Облыста түнде 13-18, кей жерлерде 21 градус нөлден жоғары. Ал күндіз термометр бағамы 30-35, кей жерлерде 38 градусқа дейін көтеріледі. Қалада да күн ашық болады. Түнде 10-15 градус ыстық болса, күндіз 28-30 градус нөлден жоғары.
Дүйсенбі күнінің басты жаңалықтары осындай. Сау болыңыздар.